Осы жақында bir Uyghur kişi pandemiyanın алдында қажылыққа келді. 10 жыл бойы әке-шешесін қажылыққа жібермей жүрген екен бала. Неге білесіздер ме? Өйткені оларда рұқсат жоқ. Жіберуге рұқсат жоқ. Бар болса шектеулі үкімет рұқсат берген бір адамдар содан 10 жыл бойы ақша бар, бірақ әке-шесін жібере алмайды. Үлкен қажылыққа. Сонымен бір Алла нәсіп етіп, жаңа кісі қулық ойлап тауып баласы Дубайға әке-шешем саяхатқа кетті деп Дубай арқылы осы жаққа әке-шешесін жіберетін жолын табады ол баласы. Сөйтіп әке-шешесі Дубайға түсіп, одан кейін екінші самолетке отырып қажылыққа кеттім деген кезде үйіне Қытайдың қауіпсіздік қызметі кіріп келеді о жағы. Екі таңдау бар сенде. Егер әке-шеше келмесе, қажылықта қалатын болса, 5 жыл түрмеге отырасың. Қытайдың түрмесін білесіздер қандай. Егер әке-шешеңді қазір қайтарсаң, пәленбай штраф төлеп құтыласың дейді жаңағы. Сонда енді әке-шешесі қосып баласына хабарласпай ма? Баласы телефонды ала салысымен жаңағы әкесі, ай айналайын шырағым ай, қаншама миллиондар армандаған мекенге өмір бақи көре алмаймыз ба деген мекенге Аллахым нәсіп етіп балам айналайын сен себепші болып мінекей табанымыз тиді. Айналайын өлгенше Алла Тағала осы сенің тілеуіңді тілеуді жазсын бізге деп жаңағы баласына тілекті жаудырып әке-шешесі жылап қалмай ма? Сонда жаңағы баласы не істетпеңші? Әке депті. Әкеу депті. Мен 5 жыл түрмеде отыра салайын. Сіздер жәннаттық боп, ана пайғамбарымыз қабыл болған қажылықты сый жәннат дейді. Жәннаттық боп келсеңіздер болды. Мен 5 жыл түрмеде отыра саламын. Сіздер жәннаттық болу үшін керек. Сөйтіп, қараңыздаршы, түрмеге отырып, әке-шешесін осы жерге алып келіп жатқан ағайындар бар. Бейбітшілік заманда, амандықпен, сондай бір берекелі заманда Құдай бізге түрмеге отырмай-ақ, кезекке тұрмай-ақ, анау Түркия сияқты 10 жылдап кезекте тұрады осы қажылыққа келу үшін. Кезекте тұрмай-ақ, осы берекелі арман тілектер міндетті түрде орындалатын мекенге Алла сіздерді алып келген екен. Аллаға мақтап айтыңыздар. Шүкір етіңіздер. Әрбір секундын қадірлеңіздер. Әрбір минутын қадірлеңіздер. Ендеше осындай мекенге қош келдіңіздер. Алланың қонақтары.